Сауран ауданының әкімі Ғани Ерісбек түрлі салада қызмет етіп үздік атанған тәуелсіздік құрдастарымен кездесті. Жаңадан құрылған ауданды дамытудың жай-жапсарын қоғамдағы хал ахуалды баяндады. Біз 91-ден қалдық, 92-ден бастап Алатауға қалып кеткен заман болды. Тәуелсіздік оңайлықпен келген жоқ, бірақ тәуелсіздік келумен қатар елге қиындық келді. Мұғалімдер айлық алмай айлық. Сосын Алатауға барып, мына бизнеске кеткендер көп. Мықты мұғалімдердің көпшілігі жаңа бизнеске кетіп қалды. Қазір айлығын көбейтті, сонымен бірге мынау талапты көбейтті мұғалімге деген иә. Ол өте орынды. Айлығын көбейту керек, бірақ талапты көбейту керек. Сол кезде мұғалім өзінің дәрежесін көтереді. Сол кезде балаға дұрыс білім бере алады. Әкіммен кездескен тәуелсіздік құрдастары өздерінің ойлары мен бастамаларын қысылмай ортаға салды. Спорт жағынан да болса, өнер жағынан біз өнер мен спорт бірге ғой негізі. Домбыра үйрететін жағдай нелер ашылса Құдай қаласа. Жақсы, негіз бар жерде топырақ құнарлы жерден зиялы қауым ғұламалар шығады. Сонда осындай ғұламаларға лайықты біздің жастарымыз өзіміз бастап, жастарымыз соған лайықты болса, біз болашағымыз үлкен бір айқын мақсаттағы ел болып қалыптасамыз деген үміт бар, мақсат бар айындайындар. Бүгін мемлекеттік тәуелсіздігіміз 30 жылдық аясында тәуелсіздіктің құрдастары жастарымызбен Нұр Сұлтан қаласының туған күніне орай кездесіп отырмыз. Бүгін ауданымызға қарасты ауылдарымыздан әр сала мамандары шақырылып, өздерінің жеткен жетістіктері мен алдағы уақытта атқарылатын жұмыстардың ұсыныстарын ортаға салып, бөлісіп, көпшілік қауымның ықыласына бөленді. Алдағы уақытта көптеген жұмыстар атқарылатынына, қолдау болатынына ел ағалары тарапынан сенім білдіріліп, көптеген идеялар қаралды. Сауран ауданының әкімі жігерлі жастарды мұқият тыңдап, тың бастамаларға қолдау білдіретіндігін жеткізді. Ескендір Ертай, Абай Әділханұлы, Болат Қалмахан, Тұран, Түркістан.